Сәлем достар, сіздермен бүгін өте әдемі әрі дәмді саңырауқұлақтармен жасалатын салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге тұздалған саңырауқұлақтар керек. Шампиньондар, яғни кішкентай шампиньондар болса тіпті жақсы. Соларды дәл видеодағыдай ортасынан бөліп шығасыз, немесе солай тұтастай сала берсеңіз де болады. Енді бізге керегі тұздалған корнишондар. Корнишондарды да өзіңіздің қалауыңыз бойынша ортасынан бөлсеңіз болады, я болмаса тұтастай сала берсеңіз болады. Енді бізге керегі балғын қияр. Қиярды дәл видеодағыдай ұзын-ұзын етіп турап шығасыз. Ендігі кезекте болгар бұрышы. Болгар бұрышында дәл видеодағыдай ұзын-ұзын етіп турап шығасыз. Піскен сәбізімізді де әуелі бірнеше бөлікке бөліп, содан соң видеода көрсетілгендей ұзынша етіп турап шығасыз. Енді жаңағы тұздалған корнишондарымыздың суынан 6 үлкен қасық, тұздалған шампиньондарымыздың суынан 5 үлкен қасық, 2 үлкен қасық сұйық май қосып барлығын жақсылап араластырып, салатымыздың үстіне құямыз. Салатқа тұз сеуіп, салатымызды жақсылап араластырамыз. Салатты осы күйінде 1 күнге маринадтап қойыңыз, сонда дәмі өте дәмді болып шығады. Неғұрлым көп маринадтап тұрса, соғұрлым дәмді бола түседі.